сақ болыңыздар шұғыл хабарлама тарады сәлем қымбатты көремен. сіз білген және сіз күткен арна назарларыңызға қайта оралды біз сізге ең жақсыларын ұсынамыз ендеше біздің жұмысымызды жауыз қалдырмау үшін видеосына бірден алып белгісін басып қойып жақындарыңызға таратуды ұмытпаңыз қазақстанда қызылша ауруын жұқтырған балалар саны артты республика бойынша он мыңға жуық жағдай тіркелген оның сексен пайыздан астамы он жасқа дейінгі балалар науқастардың басым бөлігі алматы мен жамбыл облыстарында сондай ақ алматы мен шымкентте анықталды дәрігерлердің аурудың көбеюін балалардың жоспарлы өкпеден қалып қоюымен және жаңа оқу жылының басталуымен байланыстырып отыр видеомыз кеңінен тарап қане желіге жету үшін видео астына бір дана лайк белгісін басып қойып жақындарыңызға таратуды ұмытпаңыз лайк басқан қолдарыңыз кабатулланың қабырғаларына тисін басқа да жаңалықтарды білгіңіз келсе арнамызға жазылып өтіңіз сау сәлеметте болыңыздар